Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермен. Асыл арнаның тікелей эфирінде маңызды мәселе хабары. Құрметті көрермендер, қажылық маусымы да келіп жетті. Бүгін Зұлқағда айының 4-ші жұлдызы. Осы уақыттан бастап, дүниенің түкпір-түкпіріндегі мұсылмандар қажылыққа дайындығын жасап, Мекке мен Мәдина қаласына бет түзеуде. Құрметті көрермен, біз хабар барысында қажылық рәсімдері, сондай-ақ елімізде қажылық маусымына дайындық қалай жүріп жатқаны жайында әңгіме қозғамақпыз. Алдымен студиямыздың қонақтарымен таныс болыңыздар. Бүгінгі студия қонағы Жанділлә Бекжігітов, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының өкілі, қажылық миссиясының мүшесі. Қош келдіңіз. Жомарт Кершиев, Хикмет Тревел компаниясының менеджері. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Уақыт бөліп келгендеріңізге алғысымызды білдіреміз. Енді мінекей қажылық маусымы да келді. Қазір жаңа айтып өткеніміздей, бүкіл дүниенің төрт бұрышындағы мұсылмандар жиналып, осы қажылыққа ниеттеніп, қажылық дайындығын жасап жатыр, дайындықтарын. Ал енді осы бүгінгі тақырыбымыз қажылық әдептері деп алып отырмыз. Әңгімемізді бастамас бұрын, Жомарт, өзіңізге сұрақ қойсам алдымен. Осы қажылық деген не? Осыған кеңірек бір тоқталып өтсеңіз. Ары қарай әңгімемізді өрбіте отырамыз. Жалпы, бисмиллахиррахманиррахим. Барша мақтау Аллах Тағалаға тән. Қажылық дегеніміз, бұл Аллах Тағала белгілеген арнайы құлшылық ететін орындарды зиярат ету негізі тілдік мағынасына, шарғи мағынасына келіп тоқталатын болсақ, қажылық бұл қасиетті Мекке және Медина қалаларына сапар шегіп, арнайы белгілеген орындарды зиярат ету арқылы орындалатын құлшылықтың түрі. Және бұл исламның 5-ші жағы тірегі. Бәрекелді, рахмет. Ал енді осы қажылықты ойлаған кезде алдымен әр нәрсенің бастауы бар. Қажылық немен басталады? Жәке, өзіңіз әңгімені жалғап тұрсаңыз. Алдымен қажылықты бастағанда қалай дайындалу керек? Неден бастау керек? Әлбетте енді пайғамбарымыз айтқандай, әрбір іс ниетте. Қажылыққа ниет еткен адам алдымен сол ұлы сапарға, ұлы құлшылыққа 5 парыздың бірі болған үлкен рухани дайындықты талап етеді. Одан кейінгісі физикалық дайындық, материалдық дайындық, денсаулығын дұрыстау, оған физикалық түрде дайындалу, жан-жақты қажылық сапары, жан-жақты дайындық талап етеді. Ол біріншісі әлбетте ниет, рухани. Ниет ықылас, иә? Ықылас. Жомарт, қосарыңыз бар ма, айтып отырыңыз? Аллах Тағала енді бұл үлкен ұлы сапар болғандықтан Құранында мынандай бұйрығын береді. Уатазауаду, жаңағы керекті жабдықтарыңды алып қамданыңдар. Яғни бұл тазауадудың ішіне біз қажылардың сол сапарға шыққан кездегі киімдері болар, мүмкін қажетті қолданыстағы заттары болар, немесе тағамдары болар өздерімен бірге алып алатын, осының барлығы кіріп кетеді. Бірақ Аллах Тағала ескертеді. Уатазауаду, фа инна хайру зади тақуа. Ал енді сол алып жатқан жабдықтарыңның ішіндегі ең хайырлысы, ең жақсысы бұл тақуалық. Жаңағы Жанділлә бауырымыз айтып өткендей, тақуалық ең маңыздысы. Сондықтан ол жаққа барған кездегі ең бірінші қаралатын нәрсе жүрек болғандықтан, сол жаққа ниетті Алладан қорқатындай қып, сол жақтан жақсы нәрселерді үйреніп келуге ниеттену. Сонымен қатар, анау заттардың барлығы, ол қалып қойса да мәселе емес. Ең маңыздысы ол жаққа бара жатқанда Алласынан қорқатын жүрек бару керек. Ал енді Алласынан қорқатын жүрек емес, өзімен бірге жиналған киім-кешекті алып барған болатын болсақ, онда оның қажылық кезінде әрбір проблемадан өзіне жағындай проблема жасап алып, ұрыс-керіс жасап, Аллах Тағаланың бұйрықтарын дұрыс орындай алмай, қажылығы да қажылық болмай қалуы мүмкін. Сондықтан бұл нәрсе ең маңыздысы. Ең маңыздысы бір, иә. Және де осы қажылыққа дайындық деген кезде ол белгілі бір жоспар құрылады, иә. Мысалы, біреуде жаңа жағдайына байланысты тез арада жоспар құрылуы мүмкін. Ал кейбір адамдарда сонау кеңестік замандардан бері үлкен ата әжелеріміз, аға әпкелеріміз, апайларымыз дайындалып келуі мүмкін. Жағдайын реттеп, мысалы, сол замандардан бері қарай қаржы жинауы мүмкін. Осы дайындық жайында айта отырсаңыз, өзіңіз енді көріп жүрсіз, қоғамда біліп жүрсіз, қалай дайындалады қазір жалпы қажылыққа? Қандай дайындықтың түрлері бар енді? Айта отырсаңыз. Негізі өте керемет нәрсе дайындық. Ерте бастан басталса және дайындық неғұрлым ұзақ болған сайын сол ғұрлым жақсырақ. Бүгінгі таңда
бізде елімізде діни басқарма тараптан квота алынып тұрғаннан кейін және қажылардың саны өте көп болмағаннан кейін сол квотаның ішіне сыйып кететін болғандықтан кейін бізде қажылыққа кейбір кезде бір ай қалған кезде ғана қажылыққа бару керек деп біреулер балалары ата-анасын сюрприз жасап жаңағы керемет сый жасайын дейді да, бір ай қалған кезде жақын қалған кезде сіз қажылыққа барасыз дейді. Ол кісі рухани да дайындап үлгермеген, физикалық тұрғыда дайындалып үлгермеген мысалға. Сондықтан осындай нәрселер де кездесіп жатады. Біз айтатынымыз, мейлі уақыт аз қалса да жаңағы нәрселерді жақсылап дайындалса, жоғарыда айтып өткендей жаңағы тақуалық мәселесін және рухани дайындықты жақсылап дайындалу керек. А физикалық дайындықтың бәрі рухани дайындық жақсы болса, ол нәрсе проблема жасамайды, яғни ешқандай да кедергі болмайды. Енді әркімнің жағдайына қарай өзіңіз айтқандай, мысалға біреуісінің қаржылық жағдайы төмен болуы мүмкін. Сондықтан жылдап жинайды оны. Аз-аз бөліктен айлығынан бөліп жинайды, болмаса зейнетақысынан бөліп жинайды. Міне әркімнің жағдайы әртүрлі, біреулердің жағдайы бірден көтереді. Ал аятқа сүйенетін болсақ Құранда, ол кезде Аллах Тағала жаңағы шамасы келетіндерің барыңдар қажылыққа деген. Шамалың, шамаларың келетіндерің. Шамасы келетіндер деген кім сонда, я Раббымыз деп сұрайтын болсақ, олар зекет беруге шамасы жеткен адам, қажылық ол адамға фарыз болады. А бірақ та бір өте нәзік тұсы бар айта кететін. Біздер мысалға белгілі бір іс-шараларды өткізетін болсақ, мәселен бір жоғары жақта бір кісімен кездесу жасайтын болсақ, сол жаққа баруға қаражатты жинап, тік ұшақпен баратын болсақ, ұшаққа қаражат жинаймыз, пойызбен баратын болсақ, пойызға қаражат жинаймыз, әйтеуір сол нәрсеге дайындық жасалып қаражат жиналады. Ал енді Аллах Тағала жоспар құрылады. Қалай барамын, неден түсемін, қайтемін, бүкіл нәрсе жоспарланады. Ал бірақ ұлы сапар, бұл өміріндегі ең маңызды сапар, Аллаға қарай сапар шегетін, Алласына жақындататын және бұл сапар жәннатты жеңіп алатын сапар болғаннан кейін бұдан асқан ұлы сапар жоқ. Сондықтан бұл сапарға менің қаражатым жоқ екен, мен зекет бере алатын адамдардың қатарында емеспін деп өзін тоқтатып қоймай, кішкене болса да бастау керек. Мәселен, 1000 теңгесін, 500 теңгесін, 2000 теңгесін салып жинайтын болса, оның артық кетуі ол Алласына, Алласы беретін нәтиже, иншалла. Жаңа жақсы айттыңыз, шынымен де әзір балалары жағдай жетіп тұрады. Сюрприз деп айтады ғой, заманауи тілмен қазір. Жасаймыз дейді, дайын емес күйде жаңағы ата-аналарын жіберіп жатады. Шынымен де оларға бір ескерту болған дұрыс сияқты, себебі қажылыққа белгілі бір дайындық, ол ішкі жаңағы өзіңіз айтқандай рухани ниеттің тазалығы, жаңағы ықыластың болуы, соның бәрін жалпы адам толқанды түзелгенде ғана сондай жолға, сапарға дайын болып барады, ол құнды болады барынша, солай ғой. Жанділлі, сіз Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының қажылық миссиясының өкілісіз. Енді жылда білеміз, әр жылдың өзінің ерекшеліктері болады. Биылғы жылдағы жүйелеріңіз, жалпы жүйе туралы айтып өтсеңіз, осы жүйе қалай жұмыс істеуде? Қазір жаңағы туристік фирмаларға бөлу, қажылық маусымдағы жұмыстар, осыны қалай жүйелеп, қалай жұмыс жүргізіп жатсыздар? Жалпы Қазақстан қажылық миссиясы 2006 жылдан бері жұмыс істеп келе жатыр. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы және Сауд Арабия Корольдігіндегі қажылық министрлік арасында жасалған келісімшарт негізінде Қазақстан тарапына осы Қазақстаннан келетін қажылардың жұмысын үйлестіру, оларға жан-жақты көмек көрсету, рухани көмек көрсету, әлеуметтік, медициналық көмек көрсету мақсатында Қазақстан жалпы қажылық миссиясын құру талап етілген болатын. Сол талап негізінде Қазақстан қажылық миссиясы құрылып, жұмыс істеп, қажыларымызға көмек көрсетіп келе жатыр. Енді бізде ол кездерден бастап бірнеше туристік фирма қажылықпен айналысады. Осы туристік фирмалардың жұмысын жүйелеу, жалпы үйлестіру жұмыстармен айналысады. Енді ол жылдарға баға беріп айтатын болсақ, әр жылдың өзінің жетістігі болады. Заманауи жетістігі, заман талабына сай жетістіктер, яғни адамдардың рухани дамуындағы, қажылыққа деген және ниет ықыласының артуындағы жетістігі, бұның барлығы осы қажылық саласындағы осындай осы Қазақстанның азаматтарының қажылығы қабыл болса екен, осылардың қажылығына қажылық орындауына қызмет етсек екен деген азаматтардың арқасында осы көптеген жетістіктерге жетіп жатырмыз. Оның бәрін санамалап айту әрине мүмкін емес. Бірақ енді жаңа сіз сөзіңіздің басында айтып өттіңіз ғой, әзір бірнеше туристік фирма айналысады деп. Оларға қалай бөліп бересіздер? Биылғы мысалы, биылғы жоспарды қалай жасап жатсыздар? Енді жыл сайын бұл жалпы біз қазір ойлағандай қажылық маусымы
жылдың басында басталады, әр жыл сайын. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы, оның ішінде бас мүфти, биыл, мәселен, Ержан Қазы Малғажұлы бастап, сол Сауд Арабия корольдігіне барып, арнайы қажылық министрлігінен квота бөліп әкеледі. Биыл қажылық жағы еліміздің азаматтарының әлеуметтік жағдайына байланысты ескеріліп, барлық жағдай ескеріледі. Биыл 2,5 мың квота алып келді. Сол 2,5 мың квотаны жағы қажылықпен айналысатын қабілетті деп танылған туристік фирмаларға, олардың шама шарқына, қажыларға жаңағыдай қызмет көрсету сапасына қарап үлестіріліп беріледі. Біреу 100, біреу 200, бір фирма 100, 150 дегендей олардың жалпы қабілеті ескеріледі. Осы мақсатта биыл 17 фирмаға үлестіріліп берілді. 17 фирма. Енді ол барлық 17 фирма енді біз діни басқарма тең қарайды. Бірі артық, бірі кем деп айтпайды. Барлығына тең көзқараспен қарайды. Барлығының өзінің ерекшелігі бар. Біреуі бір фирма уағыз насихат жағынан ілгері тұрса, бір фирма заманауи үлгідегі өзінің қызметтерін ұсынады. Жоғарғы деңгейде сапалы қызмет көрсетеді. Бір фирманың жаңағы уағызшылары жақсы, топ басшылары жақсы дегендей. Бір-біріне ұқсамайды. Ерекшеліктермен байқалады, иә? Байқалады. Енді әңгімеміздің бетін жалпы осы қажылықтың құндылығына бұрсақ, тағы да жалғастыра отырамыз. Жалпы жомарт қоярдым деген сауабым мынандай еді. Бұл барлық, мысалы біздің 5 парыз орындалатын 5 парыз болатын болса, осы қажылықтың өзінің ерекшелігі бар. Бұл қажылықтың ерекшелігінің үлкен бір ерекшелігін айтып өтетін болса, ол мал дүниеңмен де және денеңмен де жасалатын құлшылық түрі. Осы қалай, осыған толықтырып айтып өтсеңіз ойымды таратып. Әлбетте, бұл жаңағы басқа құлшылыққа қараған кезде ерекшелігі, мәселе намазда атқаратын болсақ, бұл жерде дене қатысады. Бұл жерге мал дүниенің қажет емес. Ең бастысы жаңағы өзіңіздің физикалық денеңіз бен жүрегіңіз алып келсеңіз болды Алланың алдына. Ал енді мына ұлы сапарға қажылық кезінде бұл кезде сіздің денеңіз де қатысады. Бұл жерге сіздің жүрегіңіз де қатысады. Бұл жерге сіздің жинаған мал дүниеңізден бөліп Алла үшін деген ақшаңызды шығарасыз. Мәселен, оны қазіргі таңдағы жаңағы ұшақтардың, басқаның жаңағы гостиницалардың бағаларының қымбаттығы сіз үшін ешқандай да жаңағы рөл ойнамайды. Ақшаңыз Алла үшін деп шығарғаннан кейін ол сол жолға жұмсайсыз да, соның барлығын орындайсыз. Бұл әлбетте құлшылықты қажылық кезінің қажылық құлшылығының маңыздылығын да құндылығын да арттыра түседі. Ол сіз үшін, адам үшін. Ерекшелігі де соның маңыздылығы да осы жерде жатыр, иә? Әлбетте. Жақсы, рахмет. Бізге тікелей эфирден хабарласқан телекөрерменіміз бар екен. Сұрағын тыңдап алайық ендеше. Ассалаумағалейкум. Сіз тікелей эфирдесіз. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Тыңдап тұрмын. Иә, сіз тыңдап отырмыз. Тыңдап отырмыз. Қоя беріңіз сауалыңызды. Саламатсыз ба? Жақсы, рахмет сауалыңызға, апай, Алла разы болсын. Апайымыздың сұрағы түсінікті ғой. Иә, әлбетте. Бірден жауап бере берейік ендеше. Қажылық құрбандығы енді бұл жаңа апамыздың ниеті ғой, сол жаңа қасиетті Мекке жерінде шалынса деген. Негізі егер де оны кішкене бір ойланып қарайтын болсақ, апай, сіздің құрбандығыңыз ол жаққа барып шалынған кезде ол жақта миллиондаған қажылардың құрбандығы шалынады. Соның ішінде кетеді. Сосын ол жақта мұқтаждар осы өзіміздің елімізге қараған кезде азырақ. Сондықтан сіз құрбандығыңызды осы өзіміздің елімізде шалып, Алла үшін деген ниетіңіз араласатын болса, және осы құрбандығымнан Аллахым ертең қиямет күні маған сауап жазса деп ниеттеніп, дұрыс ниетпен осы елімізде шалсаңыз, сол әлбетте сауабы жағынан зор болуды ықтимал. Бізде осындай жаңағындай кейбір түсініктер бар, әлбетте ол жаңағындай ешқандай да қате емес, әлбетте түсінігіне байланысты. Кейбір кісілер Мекке Мединаға барып түйелер шалып кетіп жатады. Кейбір кісілер жаңа қой шалыңыз десек те түйелер немесе жаңа басқа да ірі қараларды шалайық дейді. Ол жерде оның көлемін емес, ол сіздің ниетіңізге қарай жазылады ғой. Сондықтан сол түйелерді елімізге келіп шалып, еліміздегі мұқтаждарға таратып беретін болса, біздің елімізде мұқтаждар басымырақ, ол жақта мұқтаждар аз. Және миллиондаған қажылардың құрбандығы жетіп те жатыр. Жақсы, рахмет. Алла разы болсын. Енді жалпы бағана сіз айтып өттіңіз, биылғы жылдың өзінің бір ерекшелігіңіз бар. Қосып отырған тағы да туристік фирмалар да бар дедіңіз. Сол ерекшеліктерге тоқталып өтсеңіз.
Жалпы басты, біз діни басқарма үшін басты ерекшелік, бұл діни басқарма тарапынан құрылған Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының тауап қажылық компаниясы. Осы тәуелсіздік алған жылдардан бері осы жекелеген туристік фирмалар қажыларымызға қызмет көрсетіп келеді. Енді бұл аралықта діни басқарма қажыларға қызмет көрсетпей қарап отырды деген әңгіме шықпайды әрине, бірақ туристік фирма ретінде тікелей қажыларға қызмет көрсету биылдан басталып отыр. Арнайы осы Тауаф Travel деген туристік компаниясын құрып отырмыз. Осы қажылармен іргелесіп, бірігіп, биылда Құдай қаласа, діни басқарма атынан қажыларды апарып, қызмет көрсетеміз деген ниеттеміз. Алла берекесін берсін. Енді бір тағы бір тосыннан бір сұрақты қойғым келіп отыр. Осы қажылыққа бару кімге фарыз, кімге парыз емес? Сондай сұрақ туындайды да бізде мысалы. Қалай жауап берер едіңіз? Енді шариғат талаптарына орай қажылық бірінші жағдай келетін ақыл есі дұрыс, балиғатқа толған дегендей шариғат талаптарына сай өзінің мүмкіншілігі бар, жан жақты мүмкіншілігі бар адамдарға міндеттелген. Жомарт, сіз де қосып отырсаңыз, ал парыз емес, кімдерге парыз емес? Енді сіз енді жалпы компанияның мүшесі болғаннан кейін көріп біліп әр ақпараттан хабардар болып жүресіз. Әлбетте. Енді ең бірінші жағы айтып өткен шарттар негізделеді. Жаңа мұсылман болуы, балиғатқа толуы, ақыл есінің дұрыс болуы деген және шамасының келуі. Ал кімге парыз емес дейтін болсақ, осы мұсылман, бірақ балиғатқа толған, ақыл есі дұрыс, бірақ та қаржылық жағдайы көтермейтін кісіге әлбетте оған парыз емес. Әлбетте парыз емес оған. Биылғы бекітілген қажылыққа барудың жалпы мына фирмаларда бекітілген қаржының сомасы қанша? Нақты енді біз жаңағы фирмалардың жұмысын үйлестіруші, әрі қадағалаушы мекеме болғаннан кейін діни басқарма талабынан қажылықтың бағасы бір мынандай бағада деп бекітілмейді арнайы, өйткені ол жақта көрсетілетін қызметтің түрлері әртүрлі. Мәселен, екеуміз баратын болсақ, сіз бөтен қонақ үйге жататын болсам, мен басқа қонақ үйге жататын болсам, екеуміздің қажылығымыздың жалпы құны екі бөлек болуы мүмкін да. Сондықтан да біздің қажылық компаниялар пакеттерге бөледі. Пакеттерге. Мысалы, эконом пакет, стандарт пакет деген бар. Люкс жалпы жоғары деңгейде. Бұны біздің қоғамда қазір көп түсінбей жатады. Қоғам сынап жатады. Бұлар ақшасы бар адамды керек десең, жәбер төлетпен айналдырады деп кезінде күлкі болды ғой. Осы сияқты әңгімелер көп негіз қоғамда, бірақ бұл заңдылық. Әлбетте жағдайы бар адам. Орташа бағасын айтып өтсеңіз енді. Орташа баға қанша? Ең төменгі баға 3800 ақш доллары. Өйткені ол жақта барлық шығындар доллармен өтелетін болғаннан кейін біз доллармен атауға мәжбүрміз. Тағы да осы әңгімені жалғастыра отырсақ, Хикмет Тревел компаниясын енді жұмысын ел аузынан жақсы деген баға беріп жатқанын естіп жатырмыз. Сіздердің жалпы осындай жақсы көрсеткендегі жүйелеріңіз қалай жұмыс істеп жатыр? Осы жүйе туралы бір әңгіме айтып отырсаңыз. Иә, әлбетте, бұл әрбір компания өзінің жағы жұмысын жоғары деңгейде көрсету үшін бұл басшылығынан бастап әрбір ішіндегі гид болсын, гид қызметін атқаратын көшбасшы ретінде немесе сол жерде құжаттарды реттеп отыратын адам болсын, бүкіліні бір ауыз біршілік деген нәрсені талап етеді. Біздің жаңағы Хикмет компаниясын өзімізді айта кететін болсақ, осы жағынан әлбетте біз бір ауыздан шығып отырамыз. Әрдайым бір басшыға бағыну, сол басшының сөзін тыңдау, сол басшының бұйрығын орындау және әрқайсымыз әрбір жұмысқа белсенді түрде, бүкіл күшімізді сарып еткен түрде, бүкіл білімді сарып еткен түрде кірісеміз. Әрбір қажына Меккеге барған кезде, сол сапарға шығатын сәттен бастап осы елімізден әрбір қажы біздің алдымызға келген Алланың бізге берген аманаты деген ниетпен қараймыз. Сондықтан ол аманатқа кішкене де зәредей болса да қиянат жасап алмаймыз. Сол жасап алмайық деген қорқынышпен жүріп, оларға қызмет қыламыз. Мүмкін осы да шығар қажылардың жүрегінен шығып жатқан әрекеттеріміз. Ал енді технология жағы басқа жағынан айтатын болсақ, жыл сайын дамыту үстіндеміз, альхамдулилля. Енді биылғы маршруттарыңыз қалай?
Әлбетте жағы бағыттарға байланысты, біз Медина бағыты бойынша да, яғни бірінші Мединаға барып, содан кейін барып Меккеге баратын бағыттар да бар, және бірден жағы Меккеге барып, жағы Джиддаға түсіп, сосын Меккеге барып, кейін қажылығын өтеп болғасын Мединаға баратын да топтар болады деп, иншалла. Қандай әуе компаниясы? Және қажылық қанша күнге созылады? Әуе компаниясы жөнінде енді былтыр алдыңғы жылдардан бері тікелей рейстермен ұшып жатырмыз, альхамдулилла. Оған дейін әлбетте әртүрлі рейстермен Түркия арқылы немесе Эмират арқылы ұшып жүргенбіз. Енді осы соңғы жылдардан бері тікелей рейстермен ұшатын боламыз енді. Биылғы әлбетте діни басқарма жаңа өзіміздің отандық немен, тікұшақпен. Жәкең, өзі толықтырып өтейін деп жоспарлап отырсыз. Биыл енді 2015-тен бастап тікелей рейстермен ұшып жатырмыз ғой. Сол Сауд Арабияның Насер әуе компаниясы мен ұшып жүрген болатын, қажыларымыз тікелей. Бар жоғы 5 сағаттың ішінде сол Сауд Арабияда елімізден шыққан қажылар Мекке және Медина қалаларында табан тірейтін. Биылғы енді мынау халықаралық талаптарға сай әуе қатынастары 50% деген екі ел аралық екі жақтама келісім шарт бойынша Сауд Арабиясының әуе компаниясы қажылардың 50% тасымалдайды. Отандық әуе компания 50% тасымалдайтын болып келісім шартта отырған болатынбыз. Соның негізінде биыл Құдай қаласа отандық әуе компаниясы Скат әуе компаниясы осы қажылыққа баратын 2,5 мың қажының 50% отандық әуе компания тасымалдайды, 50% Сауд Арабиялық әуе компаниясы тасымалдайды. Бұл да бір жаңа қажылықтың биылғы жылғы үлкен жетістігі. Биылғы қажылық неше күнге созылады? Биылғы қажылық 15 күннен басталып 18-19 күн аралығында созылады. Жаңағы ол әуе компанияларының сол жаңағы Сауд Арабияның азаматтық авиациясынан алған слоттар кестесіне байланысты болады. Скат әуе компаниясы 17-18 күн аралығында слот алды, ал өздерінің Насер әуе компаниясының ұшақтары 14-15 күн аралығында қажыларымызды апарып алып келеді. Аз. Енді қазірден бастап құжаттарын реттеп дайындалып, жаңағы туристік компанияларға барып жолға беруіне болады ғой әзір, бірден? Иә, әлбетте. Қазір қажылар жинау жұмысы қарқынды жүріп жатыр. Аяқталып жатыр. Санаулы орындар қалды. Кейбір әуе туристік компанияларда тіпті бітіп жатыр. Сондықтан да енді жақын арада толық құжат жинауы аяқталып, рәсімделіп, виза алу талаптары басқа да дайындықтар көреміз Құдай қаласа. Иә. Жомарт, сізге қояйын деген сауалым. Енді кейбір кісілер үшін мен дайын болмайды. Жаңа өзіміз айтқандай, бірден қажылыққа бару тез арада шешіледі де дайын болмайды. Сол дайын болмаған кісілерге қандай көмек, қандай дәрістер жүргізіледі ма, қандай бір көмек қол созыла ма? Компания тарапынан, иә. Әлбетте, біз әрбір қажы біздің компаниямызға келіп тіркелгеннен бастап, ол компанияда жаңағы біздің компаниямыз қажымен тікелей жұмыс істеуді бастайды. Документтерін әкеп тапсырғаннан бастап, тіркелгеннен бастап, оған арнайы дәрістері бар. Жаңағы өзінің таңдаған пакеттеріне қарай, эконом ба, жаңағы стандарт па, болмаса жоғары пакеттер ма, әрқайсы сол бірігіп келіп отырып, жаңағы дәрістерді алады. Ол жерде дәрісте рәсімдер қалай жасалады, ұшқаннан бастап қайтып Қазақстанға қонғанға дейінгі аралықтағы бүкіл бағдарлама түсіндіріледі. Және сонымен қатар рухани дәріс беретін арнайы ұстаздарымыз бар. Олар да келіп рухани дәрістерін беріп, бүкіл жағынан 70-80 тіпті 90%-ға дейін қажы дайын болып бару керек. Ал қалған 10-15% ол әлбетте бұл жақта рәсімдерді қанша дайындалғанмен көзген көргенге жетпейді. Сондықтан барған кезде қалған 10-15% меңгеріп кетеді. 100% жағындай қажылықпен иншалла оралады. Енді осындай бір дайындықтың жағындай мәселесінде бір айта кеткім келген мәселе отыр. Енді жыл сайын қажылармен осындай жұмыс кезінде үлкен дайындықтар жасалады, және бір заманауи дайындықтарды жүргізіп отырамыз, технологиялық нәрселерді қосып отырамыз өзімізге. Қажыларға жеңіл болу, қажыларға неғұрлым жаңағы көшбасшымен жиі байланыста болуға мүмкіндіктер туғызатын жағдайлар жасап отырамыз. Биылғы айта кеткім келіп отқаны, біз әрбір қажының қолына мынандай құрылғыларды береміз. Мәселен, мына құрылғы қажының жаңағындай құлағына салынады және өзімен бірге болады. Қажылыққа ұшқаннан бастап қайтып келгенге дейін. Бұл құрылғы не қызмет атқарады? Бұл құрылғы мынау көшбасшының қолында болатын құрылғы.
міне микрофоны бар. Байқап отсаңыз, қажыда микрофон жоқ. Тек қана көшбасшының сөзін тыңдап отырады. Тыңдайды, иә. Тауаф жасап жүрген кезінде болсын, сағи жасап жүрген кезінде болсын, Арафатта тұрған кезінде болсын, және Муздалифаға түсіп келе жатқан кезінде болсын, сонымен қатар Мина жазығында жатқан кезінде болсын, жалпы қажылықтың соңына дейін гидтің, яғни көшбасшының бүкіл жағы жоспарын, қай жерде жүргенін адаспай, тауап жасап жатқан кезде де қай бұрышына келгендігін хабардар болып отырады. Және көшбасшы қандай дұға айту керектігін айтып отырады да, қажы сол дұғаны естіп, қалып қоймай, қажылық кезіндегі дұғаларды толықтай жасалып келеді. Қандай керемет. Таңдайым дұға отырып көріп. Алхамдулилла. Бұл үлкен бір жетістік деп есептейміз. Бұл сондай бір керемет нәрсе екен. Мысалы, бұл да бір дайындық, қажыны дайындаудың бір үлкен үлкен көмек ететін дүние ғой. Әлбетте. Алла берекесін берсін. Қажылықты ұйымдастырудағы жалпы заманауи жетістіктердің бірі ғой енді бұл. Ол жақта сан мыңдаған адам ығы-жығы бірін бірі танымайды, естімей жатады, сол кезде таптырмайтын құрал. Өте жақсы. Енді осы қазір мүмкіндік өте көп. Қажылыққа бару $3,800 басталады деп айтып жатсыз. Былайша қараған кезде оған біздің елде, Аллаға шүкір, шамасы жететін кісілер көп. Оған ниеттенетін болса, біздің елден әзір шамамен қанша қажы аттандырылады? Биыл 2,500 қажы ғой жалпы. Биыл. Әлі бірақ енді, иә. Толық аяқталмады ғой енді. Иә. Тіркелу аяқталған жоқ, әлі тіркелу жүріп жатыр. Енді 2,500 деген басқа мемлекеттермен салыстырғанда әрине аз ғой. Бұл үшін енді әлде жұмыс істеу керек шығар, әлде халқымызға, елімізге жеткізу керек шығар. Жалпы мына қажылықтың маңызы, бұның құндылығы жайында әлі де құрметті көрермендерге әлі де осы әңгіме барысында айта отырамыз. Енді осындай бір кейбір осындай ең алғашқы сұрағынан бастасам, бес уақыт намаз оқымайтын кісі де қажылыққа баруға бола ма? Алдымен жандыра, өзіңіз. Әлбетте болады. Осы сұрақты айта отырамыз. Қажылықтың өзі бес парыздың бірі ғой. Қажылықтың өзі бес парыздың бірі. Намаз да бес парыздың бірі. Ол қажылыққа барып, намаз оқымаса қажылыққа бармайды деген шарт жоқ. Ол бес парыздың бірін орындасын, жағдай келген кезде мүмкін Алла тағала жүрегіне хидаят беріп, сол қажылыққа барған кезде бес уақыт намазын бастар. Жалпы енді қажылыққа ниет етіп келген адам мен намаз оқымаймын десе, оны сіз намаз оқымайды екенсіз, баруға болмайды деп бетін қайтарған ешкім жоқ әлі күнге дейін. Дегенмен ол қажылыққа барған адам толық анадан мабрур болған қажылық, анадан жаңа туылғандай болып қайтады ғой, жүрегі барынша ашылады. Ол жердегі жаңағы уағызшы имамдардың, гидтердің әрбір айтқан сөзі жүрегіне құйылады. Ана қағбаны көрген кезде, пайғамбарымыздың мешітін көрген кезде, ол жердегі енді сезімді, ләззатты, рухани ләззатты адам тілмен айтып жеткізе алмайды. Ондай сәттерде адамның жүрегі барынша ашылады. Барынша ашылған уақытта оған тек қана жанында жүрген мынандай заманауи құрылғыларды пайдаланып, басқа да сәттерді пайдаланып, өздерінің жаңағы қонақүйлердің бөлмелерінде уағыз айтып, сол кезде ол қажылыққа барған адам міндетті түрде кейбіреу болмаса бес уақыт намазды бастамай қайтпайтын адам кемде кем дейміз. Аллах тағала Құранда былай бұйырады: «Құл, айт, ей Мұхаммад, инна солати, расында менің намазым, яғни құлшылыққа бірінші намазды керек, сосын уа нусуки, яғни шалынатын құрбандықтарым, және бүкіл исламның ішіндегі бұйырған жаңағыдай рәсімдер, оның ішіне қажылық та кіріп кетті, уа махияя, менің бүкіл өмірім, уа жаңағы мамати, тіпті өлімім де лиллахи роббил аламин, алла әлемдердің раббысы, алла үшін болу керек». Яғни ниет осы нәзік жерден ұсталамыз. Егер де анау жа абырой үшін, атақ үшін барып келген кісілер болып қалса, және осы эфирімізден осыны көретін болса, онда ниетін дереу жөндеп тәубеге келіп, тағы бір құлшылығын жасап қойса, Алланың рахымы кем. Ал жаңа кем емес, Алланың кең рахымы. Кешірмейтін нәрсесі жоқ. Және де сондай кісілерді көріп қалып, әңгіме қылып жүрген кісілерге айтарымыз, тағы да осы эфирді пайдалана отырып, сіз бір қажыға тіл тигізіп жатқан кезде біліңіз деп айтар едім. Пайғамбарымыз хадисінде айтады: «Қажы да, уал худжаз, уал жаңағы мұғтамир дейді ғой, умрашы да, үлкен қажылыққа барған кісі де уафтулла, Алланың қонағы. Алланың қонағы болып келген адамға тіл тигізудің өзі өте қиын мәселе. Ол ойламайды, біреуді жаңағы бір кемшілік, мінездегі кемшілік тұстарын көріп қалады да, бұл тек абырой үшін барып кепті деп сөйлей салу, ол адам өзіне зиян жасап жатқанын ойламайды. Сондықтан осы нәрсеге де сақ болсақ екен иншалла. Жақсы, Алла разы болсын, рахмет пікіріңізге. Енді бізді мына экранның ар жағында отырып, қарап көріп отырған көзқарақты көрерменіңіз бар. Осы қажылықтағы бір сезімді, өздеріңіз көзіңізбен көрген сезімді
сол жердегі әдептер жайында айта отырсақ, жәке өзіңіз бастасаңыз. Жалпы мен қажылықтағы мен парыз амалдар, оның уәжіптері, сүннеттері орындап жатасыз ғой. Бірақ негізгі ол қағбаны көрген кездегі, ол Арафаттағы тұрған ләззат, ол сәттер, әрбір сәті, минуты, ол бір нәрсенің оның барлығын адам тілмен көркемдеп істе жеткізе алмайды шындығында. Жеткізе алмайды. Ол бір ерекше нәрсе, ерекше құбылыс. Енді қажылықтың жалпы әдептеріне келетін болсақ, қажы ихрамға кірген. Қажылықтың негізгі үш парызы бар ғой, ихрам, арафа, тауап ибада деген секілді. Ихрам халіндегі адам, ихрам халіндегі адамның қорқынышын, ихрам халіндегі адамның күш жігерін жай осылай жүрген адам сезіне алмайды. Ол ихрам халіндегі халінің өзі ол өзім айта алмаймын, ол нәрселер сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Ол жерде әр бір нәрсеге ықтият болуым керек. Алла Тағала сені сондай аз уақыттың ішінде, аз күндердің ішінде сондай сынайды. Керек десеңіз, мына жеріңізге ызың етіп кеп қонған шыбынның өзін қағып жіберудің өзі басқаша болады. Керек десеңіз, өтіп өсіп тұрған шөптің өзін аяғыңызды аңдап басуыңыздың өзі ерекше болады да ихрам халінде. Оның барлығы Алла Тағала тыйған ихрам халінде көп нәрсе қарам ғой. Сол ол бір сезімдер басқаша. Айтып жеткізу. Қиын дейсіз. Жаңағы сөзімізге қайта-қайта орала бердім. Жомарт, өзіңізді толықтырып отырсаңыз. Сен таныстырасыз, көрсетесіз, білдіресіз. Сіздің кәсібіңізде бүкіл нәрсені қамтиды ғой енді. Айта отырыңыз. Енді қажыларымызды қажылыққа ниет етіп, келер жылы барсам деп келіп жататын кісілер де болады компанияға мысалға. Биыл емес, енді кішкене дайындалып алайын деп. Немесе биыл міне барам деп шешім қабылдайтын қажылар. Ол кісілерге айтатынымыз рухани жағынан. Және ниет етіп жатқан Қазақстан түкпір-түкпірінен тамашалап отырған кісілерге де айтатынымыз. Ол жақтағы мынандай сауаптарды қазір айтамын, сіздер сол кезде қажылыққа қарай тұра ұмтыласыздар деп айтар едім. Мәселен жалпы адамның уайымдайтын нәрселер не? Дүние. Жаңа ризық. Сосын бір кәсіпкер болатын болса, кәсібінің дамып кетуі, яғни бизнесінің жүріп кетуі. Осы нәрселер адамның басты уайымына айналған. Енді ойлаңызшы, пайғамбарымыз айтады, егер де сен қажылыққа барып, сосын қажылығың қабыл болған күйде еліңе оралған болсаң, яғни хаджул мабрур, қабыл болған күйде еліңе оралатын болсаң, анаңнан жаңа туғандай күнәдан пәк болған күйде ораласың. Бұл не деген сөз? Бұны тек қана үлкен нәрсе жатыр. Анадан жаңа туғандай сәби күйде боласың деген сөз. Күнәдан таза күйде келесің дейді. Осының өзін біз хадисті тек ауыз екі ғана айтамыз. Жаңа қажылыққа ниет етіп жатқан кісілердің өзі бұны түсіне де бермейді. Күнәдан тазарып келеді екенбіз ғой деп. Бірақ адам білсе, өзінің ризығының тарылып жатқан тұсы сол күнәсінің кесірінен екен. Және бизнесінің жүрмей жатқанының кесірі сол күнәсінің кесірінен екен. Тіпті баласы ауырып жатса, сосын бірнеше уақытқа созылып жатса, шифа дарымай балаға, ата-ананың күнәсінен екен білетін болса, ана жаққа ұмтылатын еді. Күнәдан тазарып келейінші. Алланың алдында қаншама жасаған қателіктерім бар. Дүние жағы. Ал ахиреттік жағына келетін болсаңыз, мынандай нәрсені айтайын. Ең деген маңызды нәрсесін тоқталайын. Қағбаны тауаф етіп жатқан кезіңізде, әрбір аяғын көтеріп түсіріп жатқан кезі дейді. Пайғамбарымыз суреттеп жатыр. Тауаф етіп айналып жүрген кезде бір аяғын көтерді, түсірем дегенше, бір аяқ көтеріп түскен кезде Алланың жанындағы бір дәреже көтеріледі. Алланың жанында оған амал дәптеріне бір сауап жазылады, бір күнәсі өшіріледі. Енді ойлаңыз, тауапты жасап жүрген кезіңізде қаншама мәрте қадам жасайсыз. Және сонымен қатар Арафатта тұрған кезіңіз. Пайғамбарымыз хадисінде айтады, ең хайырлы дұға Арафаттағы дұға дейді. Арафатта тұрған кезде сосын дұға жасау керек деп дұға жасайды адамдар, бірақ мына мәселені түсіндіргім келеді. Дәл сол сәтте Арафатта ертең иншалла қажылық нәсіп болып тұрсаңыздар сол жерде, Арафатта тұрған кезіңізде алақаныңыз жайып, сіз ихрамдасыз, шаршағансыз, еліңізді тастап келгенсіз, жылап тұрсыз Раббыңыздан сұрап, сол сәтіңіз Пайғамбарымыз айтады, Аллах Тағала жеті қат көктің періштелеріне ашып жібереді дейді Арафаттағы адамдар. Ойлаңызшы, жеті қат көктің періштелері жаңағы адамдарды қарап, таң қалысқан күйде Раббыларын пәктейді дейді. Ойлаңыз, ана жердегі сіз Арафатта тұрсыз ба нәсіп етіп, сіз нақты періштенің көзіне түсесіз, нақты Алланың көзіне түсесіз. Содан кейін дұғаңызбен Алламен екі ортада дұғада перде болмайды. Ол жерде сұрап алатын жер. Дүние уайымдата ма? Сұрап алыңыз. Денсаулық уайымдата ма? Сұрап алыңыз. Ахирет керек па? Сұрап алыңыз. Тозақтан құтылу керек па? Сұрап алыңыз. Жәннаттың биік дәрежесі керек па? Сұрап алыңыз. Және
бүкіл мына жақта туған туысқандардың проблемаларын да көтеретін жеріңіз, өз жерден басқа қай жерде көтересіз? Және тағы бір айтарымыз, сол жерден қайтқан кезіңізде осы дұға жасап, маңыздық берген нәрселеріңізді жүрегіңізге орнықтырып қайтыңыз. Елге келесін, дұғам жасадым ғой, мен күнәдан тазардым ғой деп, жаңағы өзіңіздің күнделікті жаман әдеттеріңізге салынбаңыз. Жаңағы хаджул мабрурдың белгісі бар ма деп сұраған ғалымдардан. Ғалымдардың жауабы мынау. Егер де Аллах Тағала қажылығын қабыл етсе, бойындағы бір жаман мінезін сол жақта тастап келеді дейді. Елге келген кезде күнде жасап жүрген бір жаман мінезді жасай алмай қалады. Қорқады Алладан. Міне бұл қажылығыңыздың қабыл болғанының белгісі. Алла разы болсын. Енді бізден әлеуметтік желіден келіп тұрған тағы да бір сұрақтар бар екен. Дәл осы әңгімеміздің барысында қойылыпты. Қажылыққа бір рет барып, екінші рет баратын кезде қосымша қаржы төлей ма дейді. Ондай осы бұл нәрсе біз қазір осы турфирмалар арасында өте талқылап отыр осы екі күннің ішінде. Бұдан алдын Сауд Арабиядағы қажылық министрлігі умраға барған адамдарға қосымша құн дейді ғой, налог. Осындай белгілеген болатын. Осы күні екі күн бұрын бірінші мына Россияның қажыларынан дабыл қағылып, біздің туристік фирмалардың арасында хабар келді. Қажылыққа екінші рет ниет қылған адамға $534 2000 риал дейді, сол Сауд Арабияның несімен, ақшасымен қосымша құн салығы төленеді. Бірақ енді қазір енді дәл қазір күндер әлі нақты Қазақстанға келді ма бұл жүйе? Умра маусымында келген болатын біздің, бірақ турфирмалар биылдан бастап санаңыз 2000 келесі жылдан бастап біз адам жиналып қояды ғой умраға. Мына қажылықта дәл солай болып тұрды. Адамдардың турфирмалар адамдарын жинап біткен кезде күні бұрын екі күн болды. Қажылыққа екінші рет ниет қылған адам 2000 риал көлемінде құн салығын төлейді деген хабар таратылды. Yeah. Бірақ әлі біздің жаққа, әр мемлекеттің өзінің жүйесі болады, системасы. Сол біздің системаға әр қажының өзінің төленетін төлемдер бар ғой. Қонақ үйі бар. Жаңа мен Арафаттағы сол жерге шығу керек та. Осы жүйеге шығу керек. Бірақ әлі күнге дейін ресми шыққан жоқ. Бірақ қажының есебінен ұсталып қалады. Егер де ол екінші рет жүйеге, базаға енгізілетін болса деген ақпарат шығып жатыр. Бірақ әлі нақты емес, нақты емес. Бірақ біз барлық турфирмалар өздерінің қажыларына төлқұжаттарын ауыстырып, жаңартуды тапсырып жатыр. Егер де сіз былтыр барған болатын болсаңыз, биыл жаңа төлқұжатпен төлқұжатыңызды тапсырып қайта алыңыз деп. Өйткені ол жерде талап қойылып жатыр. Өйткені ол жақта біздің төлқұжаттың төлқұжат нөмірі болады ғой. Сол тіркеледі адамның жеке басын анықтайтын. Оның ата жөні, әкесінің аты қайталанып келуі болуы мүмкін. Мысалы, Кирсейп Жомарт 3-4 адам болуы мүмкін, бірақ оның нақты жеке басын анықтайтын оның төлқұжат нөмірі. Бұл енді біздің қазақ азаматтарының бір шетінен қуанатын жағдай. Төлқұжатын ауыстырған жағдайда оның төлқұжат нөмірі ауысады. Былтырғы базаға кіргізілген төлқұжат нөмірі биыл жаңа болса, оның атауы екінші рет қажылыққа келді деп шықпайды. Осындай бір тиімді жақтары болып тұр. Барлық турфирма өздерінің қажыларына хабарлап төлқұжаттарын ауыстырып жатыр. Егер барған болса, 2016 жылы. Өйткені былтыр барған адам биыл жағдай егіп тұрса, оған қалай барма деп айтасың. Бұл оны сағынып тұр ғой ол жақта. Әрине. Яғни барынша тосқауылды алуға тырысып жатсыз ғой. Тосқауылды айналып өтуге тырысып жатсыз. Алла разы болсын ниеттеріңізге. Бұл жақсы, біз үшін жақсы нәрсе. Енді жаңағы қажылық әдептеріне тағы да бір тоқталып өтсек. Бұл жерде барған адам, мысалы барды дейік, қандай амалдар істейді? Сол туралы қысқаша айтып өтсеңіз. Жақсы. Жаңағы қажылық рәсімдеріне қатысты ма? Иә, рәсімдеріне қатысты. Ең бірінші қысқаша айтып өтіңіз, себебі бізде уақыт та өте шектеулі екен. Түсіндім. Біз негізінде таматтық қажылығымен барамыз. Таматтық қажылығы дегеніміз барған кезде бірден жаңағы жолда
қажылыққа да омраға да ниет етеміз. Сол ниетіміз екеуіне де жарамды. Ұшақта ниет етіп аламыз. Содан кейін барғаннан кейін омра жасап аламыз да ихрам халінен шығып, жаға таруя күнін күтеміз. Яғни Зульхиджаның 8 күнін күтеміз. Зульхиджаның 8 күні Минаға барып, жаға Минаға шығардан алдын сол қонақ үйлерде қайтадан ихрам киіп, Аллаһумма жағдай хаджан, лаббайка хаджан, лаббайка Аллаһумма хаджан деп қажылыққа ниет етемін деп жаға ниетіңізді жаңартып аласыз да, ихрамға киініп сосын Минаға барасыз. Сол ертесі күні Зульхиджаның 9 күні Арафатқа барас, одан кейін қайтадан Муздалифаға келіп, 10 күні таңертеңгісін ертемен Минаға барып, жамаратта тас лақтыру рәсімдері бар, одан кейін жаңағы келіп шашыңызды алдыртасыз, құрбандық шалынды деген хабар жеткеннен кейін. Сосын ифада тауабы, фарыз тауабын жасауға барасыз, содан кейін Минаға қайтадан келіп, тағы да 3 күн жаңа тас лақтыру рәсімі бар. Немесе асқан кісілер үшін 2 күнде болады. Алла Тағала Құранда рұқсат еткен. Сосын барып, ең соңынан қоштасу тауабын жасап, Мединаға келетіндер Мединаға кетеді, немесе Медина арқылы келгендер елдеріне қайтатын болады. Енді бір ғана сөз ауыз айтып кетейін, әрбір қажы мына нәрсені білсе екен, елге келген кезде бір кемшілікті нәрселерді, әрбір компанияң барған әртүрлі сөздерді алып келіп жатады мысалға. Біреуісі қонақ үйде дұрыс болмады, біреуісі шай дұрыс болмады, әртүрлі сынақтар. Бұл нәрсе білсеңіз, Алла Тағала Құранда мына аятты айтады, осымен проблема шешіледі. فَمَنْ فَرَضَ فِيهِنَّ الْحَجَّ فَلَا رَفَثَ وَلَا فُسُوقَ وَلَا جِدَالَ жаңағы кімде кім фарыз қажылығына барған кезде ол жақта әйелмен жақындасу жоқ. Алланың тыйым, одан кейін фусуқы, бой ұсынбай қалатын нәрсе болмасын дейді. Ана сынақтардың бәрін мен жасап жатырмын компания емес дейді. Осыны түсінсе екен қажылар. Жаңағы сіз барған кезіңізде шайыңызға сүт табылмай қалған нәрсенің өзі ол жа гостиниц қонақ үйден емес, немесе компаниядан емес, бұл Алла Тағала сізбен жеке жұмыс істеп жатыр. Әрбір қажымен Қазақстаннан 2,5 мың қажы баратын болса, 2,5 мың адаммен Алла Тағала бөлек-бөлек жұмыс жасайды. Әртүрлі сынақты береді. Тіпті қасыңызда ұйықтап жатқан адамның қорылдап сынақ жасайды сізбен. Сіз соған сабыр етіп, момын болған күйде барып келетін болсаңыз, міне бұл хаджул мабрур дейді. Міне бұл қабыл болған қажылық болады. Ал жағындай тартысып, таласып, автобусға таласып, немесе әрбір шыққан проблема, жағындай бір ненің қонақ үйдің ішінде бір жерінде кішкене шаң болса, соған әңгіме айтатын болсақ, онда ол сіз біліңіз, бұл Алланың жасаған сынағына сіз көтере алмай жатсыз. Жақсы, өте рахмет, Алла разы болсын сізге. Енді уақыт бөліп келгендеріңізге рахмет. Құрметті телекөрермен, біздің айтатын әңгімеміз әлі де көп. Себебі бұл қажылық тақырыбы өте кең ауқымды, және де оны айтқан сайын туындайтын мәселелер де көбейе береді екен. Жалпы енді осындай уақыттарыңызды бөліп, жақсы сөз, жақсы ниетпен, осын жақсы ақпарат бергендеріңізге алғысымызды білдіреміз. Жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Елімізден қажылар көп болсын деп тілейміз. Құрметті телекөрермен, бүгінгі тақырыбымыз қажылық әдептері жайында болды. Және бұл тақырыпта біз өзекті болған біраз мәселенің басын қамтыдық деп ойлаймыз. Әлі де кеш емес, ниеттеніңіздер, қажылыққа бару әр мұсылманның арманы. Біз сіздермен қоштасамыз, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.